Алматыдағы Әл-Фараби даңғылының жоғарғы жағындағы жер телімдеріне қатысты дау басылар емес. Өткен аптада ғана үлкен Алматы ауылының бір топ тұрғыны өздеріне тиесілі телімге әлде кімдер зәулім үйлерін тұрғызып алыпты деп алаңдаған еді. Редакциямызға арнайы келіп ауылдағы ардагерлер кеңесінің жиынына шақырған бір топ ауыл ақсақалдары жерлестерінің бұл айтқанын жоққа шығарып отыр. Бұл кісінің аты жөні Атта Гулиев, Қарасай ауданына қарасты үлкен Алматы ауылындағы ардагерлер кеңесінің төрағасы. Өзінің айтуынша, бүгінде бүтіндей бір ауыл тұрғындарының екіге жарылып кетуіне себеп болған телімді даулап жүргеніне көп болған. Газету пришел, прочитал. Мен баяғыда мына газетті сол кездегі бұрынғы колхоз бастығы мен оның орынбасарына көрсеткенімде олар таң қалған. Мұнда ауыл шаруашылық жерлерін жекешелендіруге болатындығы туралы бұйрық болған. Мен ол кезде жас болатынмын. Міне сол кезден бері біздің ауыл тұрғындарына тиесілі телімді даулап келемін. Сол ұзақ жылғы жұмысымыздың нәтижесі ретінде 2011 жылы баспасөз мәслихатын өткізіп, сол күні түс ауа 35 гектар жерді жалғалған алып кәсіпорын бізге жерімізді қайтарып беру туралы жұмысын бастады дейді ардагерлер кеңесінің мүшелері. Мен 16 жыл жұмыс істедім колхозда, одан кейін 30 жыл жаттықтырушы болып балаларды тәрбиеледім. Өзіме тиесілі телімді алғым келеді. Естеріңізде болса, дәл осындай тілектерін жеткізген ауылдың өзге ақсақалдарының пікірін біз бұдан бұрында бергеміз. Дәл осы даудың төңірегінде болған сот процесіне информбюро бірнеше мәрте қатысқан болатын. Онда керісінше ауылдың басқа тұрғындары даулы телімді өздерінің даулап алған, бірақ аудандық әкімдік әупірім деп жеткен жерімізді ардагерлер кеңесіне бере салды деп ашынған. Бүгін дәл осы наразы топ ардагерлер кеңесі мүшелері мен ауылдың басқа да тұрғындары қатысқан жиынға әрең кіргізілді. Жарты бөлігі жанжалмен өткен жиында айқайға басқандар көп болды. Әр тарап өз шындығын айтуға тырысты. Ардагерлер кеңесінің мүшелері 35 гектар телімнің бөліске түспеген және онда ешқандай үйдің жоқтығын айтты. Сондай ақ даулы телімге сотта соңғы күмін қойып үлгерді дейді. Соттардың соңғысы мынау 14 мамырда Талдықорғанда апелляциялық сот шешім шығарды. Онда қарсы тараптың адвокаты жазған шағым қанағаттандырылмады және қайта қарауға жатпайды делінген. 9 адамға жерді беру туралы әкім екінші мәрте қаулы шығарды, бірақ ол кезде жер аресте тұрған. Бұл кісілердің айтып тұрған қайта қаралуға жатпайтын сот шешімі біздің шағымдарымыздың бірі ғана. Бұл іске қатысты сот соңғы нүктесін әлі қойған жоқ. Ардагерлер кеңесінің өкілдері даулы телімнің нақты қай жерде екен ашық көрсеткен жоқ, өйткені онда әлдекімдер заңсыз үй тұрғызып алуы әбден мүмкін деп отыр. Ал ауыл әкімдігінің ғимаратында басталған дауға ауыл әкімінің өзі араласқан жоқ. Ардагерлер кеңес өткізген арнайы жиналысқа да қатыспады. Ал бұл даулы іске қатысты сот процесі ертең Қарасай аудандық сотында жалғасын таппақ. Ирина Сейітжанқызы, Думан Сүлейменов, информбюро 31 арна, Алматы облысынан.